Еліміздің тарихы, үлкенді кішілі қалалардың тарихынан, сонымен қатар кең байтақ отанымыздың әр қиырында еңбек етіп жүрген ондаған мамандық өкілдерінің жетістіктерінен тұрады. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, 17 аймақ, бірін-бірі қайталамайтын 17 түрлі тарих. Қазақстан сан қырлы болғанмен бір бүтін ел. Менің аты-жөнім Әкежан Баянов. Ақмола облысында шаруа қожалығын басқарам. Өңіріміз солтүстік аймақта орналасқанмен өзімізді тура республика орталығында жүргендей сезінеміз. Себебі елордамыз Нұр-Сұлтан біздің аумағымызда орналасқан. Біздің басты мақтанышымыз ауыл шаруашылығы. Өлкеміз елорданың азық-түлік белдеуінің маңызды буыны. Біз Нұр-Сұлтан қаласы мен бүкіл елді ең қажет тағам өнімдерімен қамтамасыз етеміз. Ақмола облысы көлемі жағынан елімізде 9-шы орында. Дегенмен егін жиналатын ең үлкен танап біздікі. Егіс алқаптарымызда миллиондаған гектар жерлерге дәнді дақылдар егілген. Кейде бізге ауыл шаруашылығын экстремалды жағдайларда дамытуға тура келеді. Облыс аумағында бүкіл Қазақстандағы ауа температурасының ең төмен көрсеткіші тіркелген. Өңір тарихының ақтаңдақ тұстары да бар. Кеңес үкіметі кезінде Алжир лагері біздің даламызда орналасыпты. Ал Степногорск және Ақкөл қалалары карталарда мүлде көрсетілмеген. Себебі оларда құпия өндірістер мен нысандар болған. Қазір Степногорскта өнеркәсіп өрге басып келеді. Еліміздегі мойынтіректердің бәрі осында өндіріледі. Бұған қоса Ақмола облысы бүкіл Қазақстан алтынының 1/3-ін өндіріп отыр. Көкшетаудағы жергілікті гормол заводтан 60 жылдан бері өндіріліп келе жатқан әйгілі балмұздақ шығады. Оның дәмі әрбір қазақстандыққа жақсы таныс. Сөйте тұра, біз экологияны да ұмытпаймыз. Аймағымызда жел энергетикасы дамып келеді. Ал былтыр Нұра күн электростансасы пайдалануға берілді. Ақмола облысы Қазақстан Республикасындағы жетекші туристік аймақтардың бестігіне кіреді. Ал біздің ұлттық парктеріміз қандай? Көкшетау және Бурабай парктерінің сұлулығына сөз жетпейді. Бурабайды Қазақстанның Швейцариясы деп атайды. Ақмола облысы маңызды аймақ. Біз бүкіл елімізді азық-түлікпен қамтамасыз етіп қана қоймай, жаңа өндірістерді де дамытып отырмыз. Біз өткеннің қателіктерін келешекте қайталамас үшін тарихымыздың ақтаңдақ тұстарын есте ұстаймыз. Біздің 30 жылда жеткеніміз аз емес, ал көздегеніміз одан да көп.